Бүгін елімізде білім грантының иегерлері белгілі болады. Грантты іріктеу бойынша республикалық байқау комиссиясы өз жұмысын аяқтады. Нәтижесі Астана уақыты бойынша сағат 10:00-ден бастап электронды нұсқада жарияланады. Естеріңізге салайық, мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес 5 әлеуметтік бастама шеңберінде биыл гранттар саны 20 мың орынға көбейтілді. Осылайша жоғары білім алу үшін білім гранттарының саны 53.594-ке жеткізілді. Оның ішінде 50.944 гранты бірінші курсқа қабылдау үшін, 2650 орын жоғары оқу орындарының дайындық бөлімдері үшін бөлінді.